Компаниядан продукцияны алған кезде VIP пакетпен алған өте тиімді, өйткені мынандай өнімдерді, сіздер өзіңіз қалаған өнімдерді аласыздар, өзіңізді емдейтін, өзіңізге қажет өнімдерді аласыздар. Плюс оған қосымша сіздер мынадай неше түрлі сыйлықтарды аласыздар. Сонысымен бұл тиімді. 432 мың теңгенің өнімін сіз аласыздар VIP пакет алған кезде. Плюс оған, мысалы, мен қосымша 209 мыңның продукциясын алдым. Яғни бұл тиімді ме? Әрине, тиімді. Яғни мен 650 мың теңгенің примерно продукциясын алдым жалпы есеппен. Ал бұларды сатқан кезде сізге тиімдірек болады. Продукцияны сатамын дейтін болсаңыз, онда сізге, әрине, тиімді болады. Сіздер бұл өнімдерді, яғни, үстінен ақша қосып аласыздар. Екіншіден, бұл продукцияны өзіңіз алған кезде уже өзіңіз ешкімге бергіңіз келмей, ешкімге сатқыңыз келмей қалады. Сіз тек қана оны ұсыну арқылы, тағы да астыңызға VIP пакеттерді тіркеу арқылы сіз табысқа шыға аласыз. Мысалы, мынандай пластырды біз көбірек қылып аламыз. Неліктен? Себебі бұл внутренняя валюта компанияның ішінде. Мысалы, маған Чакшир өнімі керек, мен оны алдым, ол менде бітіп қалды. Сосын кейін тағы керек болса, мен артығымен алып алған пластырымның біреуін аламын да, барып компанияға барып, офисқа айырбастап аламын. Мынаны беремін, оның орнына маған Чакширді береді. Бұл өте тиімді. Ешқандай компанияда ондай обмен товара деген болмайды. Және де бұл компанияда біз өнімдерді алатын кезде өзіміз таңдап аламыз. Маған бір кейс беріңіз дейміз. Бір кейске маған күміс су, міне, осындай 2 литр күміс су аласыздар. Немесе бір кейске маған алтын пластырдың бір пачкасын бер дейміз. Немесе бір кейске жидкий пластырды бер дейміз. Міне, осындай өнімдер, мықты өнімдер бар компанияда. Келесі плюсы, бұл компанияға келудің, VIP пакет алудың келесі плюсы, сіз, айттым жаңа, өзіңіз алған соң бұл продукцияны уже ешкімге бергіңіз келмей қалады. Сіз тек қана жарнамалай бастайсыз. Мына алтын пластыр менің папам мен мамам қолданды былтыр мен кіргеннен бастап. Уже бір жыл болды, былтыр сентябрь айында кіргенмін, биыл уже екінші VIP пакетімді алып жатырмын. Өте күшті көмектесті. Папамның тізесі бүгілмей қалған, буындарына өте күшті көмектесті. Компанияда өте көп отзывтар көп. Осы пластыр, бір пластырды қолдану арқылы кісілер аяқтарынан тұрып кеткен, грыжаларынан жазылған, шпора, неше түрлі протрузия, артроз, артрит, түрлі аурулардан аяққа тұрып кеткен. Тіпті кеше ғана свежий видео көріп жатырмын: бір кісі инсульт алған, сөйлей алмай қалған, яғни бетіме полностью жабыстырып жүрдім, тілім шықпай қалды дейді. Сол кісі осыдан кейін тоже тілі шыққан. Және де инсульт алған, тілі шықпай қалған кісілерге тағы да мықты өнімдердің бірі ол алтын су. Алтын су және пластыр, осы екеуін параллельно қолдану арқылы көптеген тағы да отзывтар бар: балалардың тілі шыққан, инсульттан кейін сөйлей алмаған кісілердің тілі шыққан. Және бұл есте сақтау қабілетін жақсартады. Үлкен кісілерге, паркинсон, неше түрлі деменция, сондай аурулармен ауыратын үлкен қарттарға да өте мықты өнім. Және балалардың тілін шығаруға, память ін жақсартуға, оқушыларға, экзаменге, барлығына осы алтын су мықты өнім көмектеседі. Және де Чакшир өнімі бізде мынау хит өнім. Бұл бала көтеруге өте күшті тоже септігі тиген өнім. Бір 70 шақты адам, по моему, осы қателеспесем, компанияда осының арқасында балалы болды, бала көтерді деген бізде шынайы отзывтар бар. Маған тіркелуді ұмытпаңыздар, подписка жасаңыздар және де менің ссылкамен өтіп, маған Ватсапқа, Инстаграмға өту арқылы кіріп жазсаңыздар болады. Кез келген сұрақтарыңызға жауап беремін. Бізде Телеграм каналда отзывтар каналы бар, сол жерге сіздерге доступ беремін. Сондықтан маған қысылмай, ұялмай жазыңыздар. Бизнес бастау немесе денсаулығыңызды жақсарту үшін осындай тиімді бағамен VIP пакетке алсаңыздар болады. Және компанияның атынан бізде осындай өнімдерге рассрочка бар: 12 ай, 24 ай. Сіз VIP пакет алсаңыз, сізге осындай рассрочкамен алуға болады, өте тиімді бағамен. Және де өзіңіз бизнес бастап кетсеңіз де тиімді болады. Яғни мен VIP пакет алдым, артымнан екі адам, бинарная система деп аталады бізде маркетингте, артыңыздан екі адам тоже VIP пакет алса, сіз уже 211 мың теңге қалтаңызға айлығыңыз түседі. Ары қарай астынан тағы да екі екі адамнан солай жинай берсеңіздер, келесі статусты жабасыздар, одан кейінгі статустарды жаба бересіздер. Яғни бірінші статус бізде директор статусы. Астыңыздан екі бинар шығарсаңыз, екі адам, екі VIP пакет мың мың балдан тіркесеңіз, сіз уже директор статусын жабасыз да, 211 мың теңге айлық аласыз. Плюс сізде мына жерде еще 650 мың теңгенің, мысалы, примерно өнімі бар. Сіз оны сатсаңыз да, басқа туыстарыңызға ем ретінде қолдануға берсеңіз де, ұтылмайсыздар. Сіздер, наоборот, алғыс алып, сауап аласыздар. Плюс Жаңағыдай өзіңізге, енді жақындарыңызға тегін бересіздер. Әрине, бірінші бастаған кезде адамдар жақындарына осындай өнімдерді беріп, қолданып, көрсетіп, айтып бастайды. Одан кейін ол кісілер уже жазылып, емделіп, оның нәтижесін көргеннен кейін жан жағындағы адамдарға айта бастайды. Одан кейін ол кісілер тағы да VIP пакеттер ала бастайды. Яғни қарапайым түрде осылай басталып кететін бизнес түрі осы VIP International. Бізде компанияда өте қарт адамдар өте көп. Неліктен? Өйткені ол кісілер, яғни тізе, буын, андай мындай аурулармен ауыратын болғандықтан, осындай мықты өнімдермен, хит продаж бізде алтын пластырь, осындай өнімдерді қолдану арқылы өздерін емдейді. Одан кейін қасында жүрген коллегасын, құрбыларын, барлығын шақырады. Содан кейін олар ары қарай бизнес жасап кетеді. Мысалы, біздің үстіміздегі миллиондап айлық алып отыратын кісілер, наставниктарымыз, үлкен пенсиядағы кісілер. Олар өздерінің жағдайларын жасап, пенсияда жүріп, рахаттанып, компанияға келіп, офисқа келіп, шайларын ішіп, соңынан біз сияқты адамдарды ертіп, бизнес жасап отыр. Олардың мақсаттары уже балаларына үй алып беру емес, олардың мақсаттары ары қарай немерелеріне үй алып беру, машина алып беру, мысалы. Және де ең үлкен плюстардың бірі: бұл компанияда президент статусынан жапқаннан адамдардан бастап жылына екі рет тегін саяхат бар, саяхат Турцияға. Өйткені бұл компания турецкая компания, халал, барлық сертификаттары бар, халықаралық стандарттарға барлығына сай, FDA деген американдық, яғни халықаралық стандарттарға сай деген, өнімдердің барлығы зиянсыз, денсаулыққа өте пайдалы деген сертификат алғандықтан, бұл өнімдерді біз спокойно ұсына береміз, кез келген әлемнің түкпіріне жібере береміз, қолдана береді. Сондықтан осындай мықты сертификаттармен жасалып отырған продукция Турцияда шығады, халал өнім, Мерсин қаласында заводтар бар. Өткенде ғана бізге Месут бей келді, компанияның көшбасшысы, сол кісі құрылтайшысы. Сол кісі келіп айтып кетті: Түркияда 600-ге жуық осындай өнімдерді өндіретін БАДтар, немене дейді, дәрілер шығаратын компаниялар жабылып жатыр екен. Соның ішінде 20-сы ғана қалып жатыр дейді. Оның ішінде осы біздің VIP International компаниясы. Түркия елінде осы біздің продукциялар, яғни біздің істеп жатқан компаниямыз, енді Турциядан шыққандықтан, біздің деп айта береміз. Бұл компанияда, компанияның өнімдері Түркия елінде аптекаларда сатылады екен. Түркия елінде аптекалар ешқандай жекеменшік емес, тек қана мемлекеттің қарамағында, мемлекеттің аптекалары ғана болып есептеледі екен. Ол жақта жекеменшік аптека деген жоқ екен. Сондықтан енді өздеріңіз ойлай беріңіздер, осындай продукциялар Түркияда емін еркін. Мынау күміс су, мынау, міне, магний су, алтын суымыз бар, жаңа сіздерге көрсеткен. Міне, осылардың барлығы аптекада сатылады екен. Кейін аптекадан көріп, бір кісі осы Қазақстанға алып келеді. Ол кісі ковид кезінде ауырып, мына күміс суды ішіп жазылады да Түркияға барып. Содан кейін мынау продукцияны біздің елге де алып келу керек деп сондай идея келеді да ол кісіге. Бұл компания негізі 2018 жылы құрылған Түркияда, 2020 жылы біздің Қазақстанға бұны сетевой етіп, осылай бізге алып келеді. Сондықтан осы компанияның 5 жыл тарихы бар, енді ғана дамып келе жатқан компания. Бұл жерде маркетинг план өте мықты, ақша өте көп. Яғни бұл жерде денсаулық та бар, саяхат та бар, мықты мықты табыстар бар. 430 мың теңгеге сіздер VIP пакет алып, бір жылдың ішінде, яғни VIP президентті жауып, 10 миллионнан астам табыс табуға мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан мен сіздерді осындай компанияға шақырамын. Мықты табыс табуға, өздерін еркін сезінгісі келетін, саяхаттағысы келетін, өзінің жеке бизнесін ашқысы келетін, өзінің денсаулығын жақсарта, миллионерлер қатарына кіргісі келетін адамдар болатын болса, маған жекеге жазыңыздар, бірге жұмыс істейміз. Осындай мықты өнімдермен сіз өзіңіздің өміріңізді, өзіңіздің денсаулығыңызды жақсартып, өзіңіздің қасыңызда жүрген отбасы мүшелерінің барлығы денсаулықтарын жақсарту арқылы өзіңіздің бизнесіңізді дамыта аласыздар. Сондай мүмкіндік туып тұр. Сондықтан осындай компанияға сіздерді шақырамын. Бұл қысқаша менің продукцияға және маркетинг планға тоқталған обзор видеом болатын. Әрине, бұл видеоны сағаттап, бір сағат, 2 сағат етіп, ұзақ етіп түсіруге болады, бірақ мен осылай қысқаша сіздерге түсінікті болсын деп компания туралы айтып отырмын. Сұрақтарыңыз болса, маған жекеге жазыңыздар. Описанияға мүмкін болса өзімнің ссылкаларымды қойып қоямын, Инстаграмдағы және Ватсаптағы ссылкаларды қойып қоямын. Соған өтіп жазыңыздар және де подписка жасаңыздар, қажет деген адамдарға бөлісіңіздер. Осы видеоны соңына дейін қарап, маған лайк басып, мені қолдап отырсыздар деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет.